Assalamu alaikum, kadirmendi körermen. Sizben bizde joktan bar etip, akıl sana bergen Allah Tağalağa sansız maktaular men şükürşüktör bolsun. Kay memlekettiñ de bolaşağı, eldiñ tutkası bugünkü jastardıñ kolunda. Ultımızdıñ erteñi üşin wayım jesek, bugün urpaq tarbiyesine katta köñil bölüwimiz kerek. Sol sebepten de bugünkü bağdarlamamızda salihalı urpaqtı kalay tarbiyeleymiz degen meseleni köterip otırmız. Studiyamızda konakta İslam tanuşı Madiyar Pirimkulov Mırza. Мәке арнамызга хош келдиңиз. Ассаламу алейкум, хош көрдүк. Энди, бәримизде өзе урпагымыздың изге салихал болганын калайбыз го. Бирок энди мындай жүктү көтөрүү экинин бирин колунан келе бермейт. Жалпы ата-ана бала тәрбиясын кай кезден колго алуу керек? Жалпы энди бул салихал урпак тәрбиелеу өтө маңыздуу дүйнө. Өзүңүз айткандай, бул кай кезде де, кай мемлекеттин де негизги туткасы болуп табылат. Салихалы ұрпақты жалпы енді біздің бабамыз қазақ әдемі келтірген, әдемі айтқан, баланы жастан, әйелді бастан деп айтқан ғой. Не сондықтан енді тарихқа үңіліп қарайтын болсақ, Омар радиаллаһу анһудың бір керемет бір өмірінде бір оқиға болған. Бір әкесі баласын алып келеді. Е халифа, мынау менің балам, әбден мені шаршатты, қажытты дейді. Sonda balağa aytat Omar radıyallahu anhu, ey sen Xudaydan qorqpaysın ba? Sen balanın əkinin aldındağı mindeytin bilmeysin ba deydi. Sonda əlgi bala xas qayıp turup, ya xalifam, balanın əkinin aldındağı mindeyti var. Əkinin balanın aldında mindeyti joq ba deyip soraydı. Sonda Omar radıyallahu anhu aytat, ərine deydi, əkinin de, şeşenin de balanın aldında özünün mindeytleri var. Sonda birincisi айтқаны, әкенің балаға деген міндеті ең бірінші оған жақсы ана табу дейді. Екіншісі оған дүниеге келгенде жақсы ат қою. Егер дейді, дүниеге келместен бұрын балаға жақсы ана таппаса, оның әкесінің яғни балаға жасаған қиянаты деп айтады. Үшіншісі дейді, Құраннан Алласын танытып бір жақсы тәрбие беретіндей Құраннан бір ілім үйрету дейді. Я халифам, әлгі сіздің айтып жатқан үш нәрсеңіздің ешқайсысын менің әкем орындаған жоқ деген екен. Сонда бірінші деген екен, менің анамды бұл әкем құл базардан сатып алған. Оның алдыңғы өмірін мен ешқандай білмеймін деген екен. Қандай болғандығын да. Екіншісі, менің атымды жаңағы қара қоңыз деген мағына беретін жуал деген ат қойған. Үшіншісі, маған ешқандай не берген жоқ, сондай бір Құраннан ешқандай тәлім берген жоқ. Міне сондықтан әкемнен мен осы нәрсені даулаймын деген екен. Міне сонда халифа Омар радиаллаху анху, сен өзің балаңа қиянат жасаған екенсің, жолың әне жүре бер деген екен. Міне сондықтан бұл жерден енді біз тарихи сондай бір ғибратты оқиғадан балаға тәрбиені бірінші ананы бастаудан, ананы таңдаудан бастау керек. Біздің бабамыз қазақта бұл нәрсені өте керемет айтқан. Ұяда не көрсе, ұшқанда соны істейді дейді. Өйткені ұяда оның тәрбиесі дұрыс болса, ол ертең өзі басқа бір ұяға ұшып барып қонған кезде, мысалға отбасы, отан болған кезде, ол сол өзінің отбасында көрген тәрбиесін ол өзінің өсіріп жатқан ұрпағына берері сөзсіз. Міне сондықтан баланы тәрбие бастау кезінде ол бірінші сол әйелді, ананы таңдаудан бастау керек. Дұрыс ана таңдалса, міне ол міндетті түрде оған жақсы тәрбие берері сөзсіз. Енді айтады ғой, енді балалардың барлығы дүниеге келгенде мұсылман болып туады деп енді. Енді сол фитрасы таза болып туады. Енді сол енді баланың бойындағы осы сол болмысының таза болмысының сақталуы үшін атана қандай болу керек мысалы? Енді бұл сұрағыңызға пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадисі бар осы жайында. Бала дүниеге келгенде фитратта мұсылман болып туылады, бірақ ол әр бала өзінің ата-анасының тәрбиесіне қарай біреу христиан болады, біреу иудей болады, ал енді біреу мұсылман болады деген. Міне сондықтан әлгі қойылып жатқан сұраққа отбасының тәрбиесі өте үлкен рөл ойнайтындығын пайғамбарымыздың хадисінен көреміз. Міне сондықтан
Жалпы біздің ғалымдарымыз айтады, Алланың дейді, мына сәби баланы ешқандай жаңағы өзінің денесін басқара алмайтын, өте әлсіз, қызыл шақа етіп, етіп адам баласына берілуі, бұл Алланың үлкен бір рахметі дейді. Алланың адам баласына берген, ата-анаға берген өте үлкен бір жақсылығы. Неге? Өйткені әлгі балаға сіз қандай тәрбие бергіңіз келсе, соны бересіз дейді. Ол әлгі бір жаңағыдай таза аппақ мата секілді, не берсеңіз, ол соны сіңіріп өсіреді дейді. Мен сонда пайғамбарымыздың керемет хадисінде рахымдылық көрмеген, рахымдылық көрсетпеген, рахымдылық көрмейді дейді. Өйткені кішкентай кезінде сол баланы әлдилеп, әлпештеп, оны жұмсақтықпен, оған жаңағыдай бойына көркем мінездерді екпеген болсақ, ертең үлкейген кезде одан сол нәрсені көре алмайды екенбіз. Міне сондықтан балаға сәби кезінде міне осы оған Құдайын танытып, оған жаңағыдай ақ пенен қараның, оның жақсылық пенен жамандықтың қандай болатындығын, осы нәрселердің барлығын бойына сіңіріп өсіруіміз керек. Өйткені Ыбырай Алтынсарин атамыз айтады, оқу білген таниды, бір жаратқан Құдайды дейді. Танымаған Құдайды не қылғанда ұнайды дейді. Шырағым аман болғай деп ата енең жылайды, баладан хайыр болмаса баланы неге сұрайды дейді. Міне сондықтан бұл жерде біздің Ыбырай Алтынсарин атамыздың айтып жатқандығы, оқу білген таниды, бір жаратқан Құдайды. Сондықтан ең бірінші балаға сол әлгі Құдайын таныту керек, оған оқыту керек, оның жаңағы ненің жақсы екендігін, ненің жаман екендігін оның бойына сіңіру керек, үйрету керек. Және де сол әлгі балаға үйретуде сол нәрседен танбау керек, талмау керек, шаршамау керек. Өйткені жаңағы баланы тәрбиелеуде сен бірінші өзіңнің тәрбиең дұрыста дейді ғой. Өзіңнен баста дейді. Оған қанша мысалға жаңағыдай сен ондай бол, мұндай бол дегеннен мың рет айтқаннан көрі бір рет көрген артық дейді. Сондықтан адам бірінші өзін сол исламменен, сол жаңағы тәрбиелік мәніменен, өзінің бойының нәпсісіндегі жамандық нәрселерді әке шеше бірінші өзі тәрбиелеп, соған шариғаттың несіне, біздің өзіміздің ата салт дәстүріміздің бойынша міне сол ата ананың образына кіріп, солай өмір сүре алатын болса, әлбетте ол бала сол нәрсені көріп өскен бала, ол сол нәрсені бойына жинап, міне ертең өзі бір болашақта, бір қоғамда бір орын алған кезде, мысалға бір жанұя болған кезде, қоршаған ортада өзі бір жаңағыдай бір тұлға болып қалыптасқан кезде, оның бойынан сол бала кезіндегі жинаған тәрбиесі көрініп тұратындығы сөзсіз. Жалпы енді қазір бала тәрбиесі бұрынғыдай емес, көпшіліктің ойынша бір қиындап кеткен сияқты. Бұрынғыдай емес, енді балалардың барлығының бүкіл несі назары осы ұялы телефонның ішінде. Қазір енді соның ішіне кіріп кеткен деп те айтуға болады. Енді осы проблеманы шешудің жолдары қандай мысалы? Енді бұрын енді бұл жоқ еді бұл құбылыс енді. Қазір соңғы кездерде бір 10 жыл болды ма, 15 жыл, 20 жыл болды ма осы мәселе кірді енді дендеп біздің өмірімізге. Бұл да өте маңызды, өзекті мәселе. Өткенде бір ағаларымызбен сөйлесіп отырсақ, сонда айтады, кішкентай ғана жас балам, көшеде машинамен кетіп бара жатсақ, жаңағы адамдарды басып кетші әке деп айтады дейді. Сонымен ана жерде жүрегім дір ете қалды дейді. Бұл неге бұлай деп айтып жатыр? Сон кейін назар салып қарасам, жаңағы ойнайтын ойындары сондай екен дейді. Үйге бардым, жаңағы планшетті қолына алды, ойнап жүрген бала соған осы нәрсеге мән бермейді екенбіз дейді. Міне сондықтан баланың әрбір іс-қимылына не істеуіміз керек, өте қатты мән беруіміз керек. Өйткені қазір енді мына жаңағы жаманшылық та өте көп, алла сақтасын, мына телефонның ішінде жақсылық та өте көп қой. Сондықтан алла қасиетті құранда айтады, біз адамның табиғатына жақсылық пенен жамандықты да, яғни тақуалықты да салдық дейді да. Сондықтан адам баласы осы нәрсеге, екі нәрсеге де бейім. Жалпы енді біздердің нәпсімізді азғырушы шайтан бар, одан кейін нәпсіміз де әрдайым бізді жаманшылыққа шақырып тұрады. Сондықтан жаманшылық адамға жаңағы тез әсер етеді.
жақсылықтан көр. Жаманшылық тез әсер еткеннен кейін. Міне осы бағытта баланы өте қатты назарда алуымыз керек қазіргі таңда. Одан кейін жаңағы өзіне беретін мөлшерін қойып-қойып керек. Негізі келісу керек екен сол нәрсеге. Бала да сол нәрсеге өзі әдеттенеді екен. Енді бала тәрбиесінде бірнеше кезең бар, мысалы. Кішкентай кезеңі, сәби кезеңі бар. Одан кейінгі бір жаңағы есейген шағы бар деген сияқты. Сол енді бала бір осол сәби кезінде бар, еркеліктен ба, әлде бір басқа себептен ба бір 2-3 жасқа келгенде әсіресе жаңағы деп мінез танытып өзінше бір ата-анасының бір айтқан тыңдамайтын бір сондай бір әртүрлі мінездер көрсетіп жатады. Осындай кезде кейбір ата-аналар бір өзін ұстай алмай ашуға бой ұрып кәдімгі сабырсыздық танытып қол жұмсап қойып жататындар бар. Осындайда жаңа психологтардың, педагогтардың бір айтатыны бар. Баланы сынған кесеге, сызылған қабырғаға бола оған қол көтеруге болмайды, дауыс көтеруге болмайды деген бір несі бар. Өздерінің бір айтатын кеңестері бар. Иә, тұжырымдары бар. Жалпы баланың қай мінезіне бір ашу танытып, қай мінезіне сабыр сақтаған жөн біз. Сабырлық деген нәрсе бала тәрбиесі өте оңай нәрсе емес. Адамның өзінің енді бір сабырлық танытуы, ашуын өзінің бір жаңада ақылына жегіп оны тоқтатуы деген нәрсе бір адамға өте қиын келетін, ауыр келетін құбылыстардың бірі. Сондықтан қазақ айтады ғой, беске дейін патшаңдай көр дейді. Өйткені жалпы осы бала тәрбиесіндегі айналысып жүрген ғалымдардың тұжырымдамасы бойынша адамның мінезі беске дейін қалыптасады екен. Сонда еркін өскен, еркін жаңағыдай тәрбие көрген, бетін қақпай өсірген балдардың рухы биік болады екен. Өйткені оны жаңағы кішкентай кезінде айқайлап, немесе жекіп, немесе жаңағыдай бір бұзықтықтарын жасап жатқан кезде оны орып, сол нәрседен тиятын болса, оның еңсесі басыла береді екен де. Сондықтан біздің аталардан қалған осындай бір керемет сөз, беске дейін оны не қыл дейді, патшаңдай көр дейді. Міне бұл бала тәрбиесінде өте үлкен рөл ойнайтын дүние болып табылады. Өйткені беске дейін бала сол болашақтағы оның рухының биік болуы, оның негізгі жаңағы рухани тәрбиесі қалыптасады. Өйткені рухы биік адам ғана ертең биік нәрселерді қолға алады, биік шыңдарға ғана шыға алады деген сөз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның тәрбиесін жаңағы өмір баянын оқитын болсақ, пайғамбарымыздың атасы ол кісіні өзінің қасына отырғызатын болған әрдайым. Пайғамбарымыздың көкелері атасының өзінің әкесінің жанына отыруға әрқайсының өзінің орындары болған ғой, әрқайсының өзінің орындары болған. Бірақ әкесінің қасына отыруға сескенетін болғанда, оның рұқсатынсыз ешқандай адам жанында отыра алмайтын болған. Бірақ пайғамбарымыздың сол жаңағы атасы пайғамбарымызға өте еркелеп, еркін өскен. Міне сондықтан бұлай енді өзіміздің де жаңағы нелерімізге қарайтын болсақ, атасының, әжесінің қолында өскен, тәрбие көрген атасының баласы болған азаматтар өте бір рухы биік қоғамда да сондай бір қазіргі немен айтқан кезде бір жаңағыдай лидерлік качествосы өте жоғары болады, басқаша болады. Өйткені рухы биік адам ғана еркін түрде не істейді, жаңағы ойлана алады, еркін бір шешім қабылдай алады. Өйткені оның бойында кішкентай кезінде қалыптасқан сол бір не бар, тәрбие бар. Балаға енді кішкентайынан, жасынан жауапкершілік артып, арта отырып тәрбиелеудің біздің өнегелері, үлгілері біздің ұлтымызда да өзі көптеп саналады. Мысалы енді Құнанбайдың Абайды үлкен бір кәдімгі елдің түйткілді мәселелерін шешуге кішкентайынан араластырып отырған бір ұлтқа бір өнеге болатындай іс енді, мысалы қарасам бүкіл ұлтымызға. Сол кішкентайынан Абайдың қабілетін байқап, соны жаңағы елге жалғыз енді бұл Құнанбай ғана емес, сол кездегі үлкендердің тәрбиесі, сол ұлттың, жалпы ұлттың тәрбиесі сондай болды ғой. Мысалы баланы өзі ес білгеннен кейін, бір қабырғасы қатқаннан кейін 12-13 жасынан бастап сол
өзі үлкен жиындарға араластырып, соған қатыстырып, сол тыңдап отырсын деген, жақсы сөзді бір кәдім құлағына құйып отырсын деген ниетпен соған жақындатып отырған. Иә. Сол осы бір тәрбиенің бір жібі бір қазір үзіліп қалғандай кәдімгі қазір. Арада өткені енді біздің орталарымызда әлде ондай әңгіме айтатын орталарымыз азайып кетті ме екен, сол сылыпты да араластырмауға тырысам екен, қатыстырмауға тырысам екен. Енді бір-біріне бұл байланысты дүниелер енді қазір. Енді осы мәселеге жалпы біздің осы қазіргі баланың тәрбиесіне байланысты мән беріп жүрген ағаларымыздың, енді осы насихат жұмысымен айналысып жүрген ұстаздарымыздың бір мынандай айтқан сөзі бар еді. Өйткені бұл нәрсенің үзілуіне себеп болған нәрсе кешегі совет өкіметінің тәрбиесіне біздер кішкене сол бағытпен әлі кетіп жатырмыз дейді. Өйткені совет өкіметінің уақытында әке шеше жұмыс жасайды, баланы сол өкімет тәрбиелейді. Баланы өкімет тәрбиелейді. Өйткені садикте мысалы 5-ке дейін өкімет тәрбиелеп береді. Таңда апарып тастайсың, кешке алып қайтасың, кешке дейін өзің жұмыстасың, кешке тек жаңа ұйықтауға келесің үйге тамақ ішіп алып деген секілді. Міне осы үрдіс қалыптасып қалды дейді. Міне сол үрдіс қалыптасып қалғаннан кейін баланың тәрбиесінде жаңағы үлкендердің жаңағы мәжілістеріне араластыру мәдениеті бізде еңжерлеп қалды. Иә, ол кешігіп қалды. Міне бәлкім сол кенжелеп қалды. Міне содан кейін бәлкім жаңағы осындай кешегі аталарымыздың салт дәстүрінің кенжелеуіне осы нәрселер себеп болған шығар. Бірақ енді десек те енді қазір Аллаға шүкір егеменді ел болдық. Бәлен бала тәрбиесінде рухы биік балаларды тәрбиелеу үшін міне осындай нәрселерді қолға алу керек. Өйткені жаңағы мынандай бір керемет сөз бар ғой. Елім, балам деген елің болмаса, елім деген балаң қайдан болады дейді мысалы. Yani, сондықтан баланы ертең үлкен қоғамға тәрбиелеу үшін сол кешегі бабаларымыздың салт дәстүрін қайтадан жандандыру керек. Солай тәрбие беру керек. Мысалы енді Европада мынандай нәрсе бар дейді. Баланы тәрбиелеуде таңертең оны оятып жатқан кезде сен менің жаңағы президентім деген секілді. Сені ұлы үстер күтіп тұр дейді ғой. Сені ұлы үстер күтіп тұр. Ойбай сен жаңағы бүкіл елің халқың саған қарап тұр. Бұлай сенің жата бергенің ұйқың не қылмас жаңағы жарамас. Сен тұруың керексің. Сен ұлы үстер жасауың керексің деген секілді. Ол оянатын кезде осындай бір жақсы нелерменен ояту керек дейді да. Олар сондай нәрсені жасайды. Міне сондықтан осындай нәрселерді қолға алу керек деп ойлаймыз. Яғни енді болар бала 15-інде баспын деп сондай бір сезімді бойына сіңіріп өсіру керек, сондай бір жауапкершілікті бойына кәдімгі артып өсіру керек дейсіз ғой енді. Мысалы енді ұлтымыздың заңғар жазушысы Әуезовтің енді атақты кәдімгі сөзі бар ғой, ел боладым десең бесігіңді түзе дейді. Оны енді қазір енді экранын түзедеп деп жүрміз. Осы бесік деген сөздің бір менің ойымша бесік деген сөздің мағынасы бір тәрбие деген сөзбен ауыстыруға болатын сияқты. Ел боламын десең тәрбиеңді түзе деп. Мысалы айтады қазақта бір қазіргі айтылып жүр. Көрсетпе, айтпа көрсет дейді. Иә. Үндеме үйрет дейді мысалы. Сондай бір қағида пайда болды қазір. Яғни балаңды тәрбиелейін десең алдымен өзіңді түзе дейді. Яғни біз сөзбен емес, моральмен емес, өзіміздің ісімізбен тәрбиелеуіміз керек баламызды. Кезінде де болды ғой енді қариялар мысалы шаруа жасаған кезде, ауылдың шаруаларында айтқарған кезде өздері сол жанына ертіп жүріп, көрсетіп жүріп, еңбекпен тәрбиелейтін мысалы. Жаңағыдай, бұлай істеуің керек, өйтуің керек, мынадай болуың керек деген бір құрғақ сөздерден кішкене қашатын да бұл кезде. Өзінің жеке ісімен, бойындағы жеке өнегесімен, ісімен кәдімгі, бүкіл болмысымен кәдімгі тәрбиелейтін. Сол мәселелерде қазір енді осыны біз осы мәселеде бір назардан тыс қалған сияқты. Енді қазір енді урбанизация елдің бәрі қалаға көшіп жатыр. Бұрынғы бір қыздың біздің үрдістеріміз кішкене өзгеріп жатыр ғой енді. Қалада мысалы баланы тәрбиелеудің кішкене жүйесі ауылға қарағанда басқашалау ғой енді. Қара жұмыс жоқтың қасы енді еңбекпен тәрбиелеудің басқа да түрлі тәсілдерін ойлап табу керек сияқты да бұл жерде енді.
Энди мына калага маселесинде айтып жатсыз го. Устазымыз айтат, жанагы досумдун үйүнө барсам каладагы туратын. Кичкентэй баласы берген, сонун сөйлөшүп калдым дейт. Сонда экем сөйлөшүп әңгіме жасап отырмыз дейді. Сонда енді табиғи нәрселер бар ғой бізде, мына ауылдағы жаңағы малдың, одан кейін жаңағы ой өрістің, жаңағы сүттің сиырдан шығатындығы деген секілді де, немесе жаңағыдай қымыздың жылқыдан пайда болатын деген секілді осындай мәселелерді сөйлесіп отырсам дейді. Сұрақ қойып отырмын дейді. Сіз соныменен айтады дейді, аға, оказывается сүт сиырдан пайда болады екен ғой депті. Өйткені ол ойлап қалған дейді де. Жаңағы тетрапакетте бізде супермаркетте тұрады ғой. Иә. Сол жерден алып келіп сатыла берген. Бірақ сол мына бала тәрбиесінде ауылдың тәрбиесі, мына табиғатқа жақын болған тәрбие ол мүлдем бөлек болады деп айтады. Жалпы. Өйткені ауыл табиғатқа жақын ғой. Өйткені жаңағы табиғатқа жақын адамның несі, рухы, ол жаңағы Алла Тағаланың жерге қойған сүннатулласы заңдылықтарына ол жақын болады. Таным көкжиегі кеңейіп өседі дейсің балаңды. Иә, таным көкжиегі кеңейіп өседі. Бала тәрбиесінде мысалы оның араласатын ортаның мысалы рөлі қандай? Баланың мысалы біз қазір баланы айтамыз ғой, балабақша тәрбиелер деп жатырмыз, мектепте мысалы араласатын ортасы болады, кейінде өзі аулада мысалы ойнайтын балалар, бірге ойнайтын балалары бар. Енді әрине бірінші отбасындағы тәрбиеге байланысты, одан кейін сол араласатын ортасына байланысты. Соны енді біз қадағалаудың, осы баланың араласатын ортасын қадағалаудың жолдары қандай мысалы? Біз қалай қадағалай аламыз? Енді сен досыңды көрсет, мен кім екеніңді айтайын дейді ғой. Жалпы сондықтан қоршаған ортаның маңызы өте жоғары. Енді қоршаған орта болған екен, жақсылық пен жамандық бірдей жүреді. Сондықтан балаға сол жамандықтың қандай болатын екендігін айтып, жақсылықтың қандай екендігін, мысалға сол жамандықтан қалай сақтану керек екендігін біздер айтып түсіндіріп отыруымыз керек. Міне сонда егер отбасының тәрбиесінде сол тәрбие бекем мық болатын болса баланың бойында да, ол әрине өзінің ортасында басқаларға әсер ететіндігі сөзсіз. Міне сондықтан отбасында жаңағыдай кейбір кездерде мынандай жағдайлар болып жатады. Енді шырақ өзінің астына жарық бермейді дейді ғой. Жанына түспейді, өзінің түбіне түспейді дейді ғой, өзінің астына түбіне түспейді. Сол секілді адам енді өзінің жаңағыдай отбасының тәрбиесіне көңіл бөлуге уақыты жетпей жатса, мысалға да мүмкіндігі болмай қалып жатса, сол тәрбиені беретін ортаменен сол баласын байланыстыру керек. Сол тәрбиені беретін ұстаздарменен нету керек. Өйткені әрбір жаңағы ортада, мектепте болсын, жаңағы өзінің көрші қолаңындағы болсын, араласып жатқан ортасыменен не істеу керек, оны бақылап қадағалап отыру керек та. Одан кейін кей кезде мынандай да бір жағдайлар болады, өзіміздің бере алмай жатқан нәрсемізді басқа ұстаздардан алып жатады. Мысалға мен енді өзім айтайын, балама Құранды жаттатамай жатырмын да. Құранды жаттатамын, өйткені оқытасың, не қыласың, жаңағы былайша айтқанда бір серьезный қабылдамайды. Иә, кішкене нетсең жылап қалады. Сізді ұстаз ретінде қабылдамайды ғой? Ұстаз ретінде қабылдамайды. Сіз әкесісіз. Иә, анасы жаңағыдай енді кішкене неғып басса оқу дейді, кішкене дауыс көтерсе жаңа жылап қалады, немесе еркелеп мүлдем неғымай қояды, жаңа оқымай қояды. Соныменен ұстазға бердім, жеке ұстазға. Күнде бір сүре жаттап келеді жаңа ұстаздан да. Міне осындай мәселе де. Міне сондықтан кейбір кездерде дені дұрыс, тәрбиесі дұрыс, осындай бере алатын жанашыр ұстаздарға соның тәрбиесіне жүгіну керек болып табылады. Яғни енді баланың бойына бір иман негіздерін сіңіру, соны кәдімгі санасына кәдімгі құю кішкентай кезінен, бұл енді сол салиқалы ұрпақ тәрбиелеудің ең басты бір кілттерінің бірі деп айтуға болады ғой. Иә.
ең басты кілттерін, яғни сол шешудің осы мәселені кәдімгі. Солих ұрпақтар білудің, салихалы ұрпақтар білудің негізгі көздерінің бірі. Негізгі көздерінің бірі міне осылай болып табылады. Өйткені отбасында әке шешеге еркелігі бәрібір перзенттің басым болып табылады. Өйткені мына жаңағы керемет бір сөз бар. Ата ананың, одан кейін ұстаздың жаңағы балаға жасаған дұғасы өзінің жете алмаған жеріне шынайы түрде осы жетсе екен деп дұға жасайды дейді. Әке шешенің қасына сол ұстазын қосатты, мысалға біздің ғалымдарымыз. Өйткені басқа адамдардың барлығы көрелмаушылық көзбенен қарайды екен де. Мынау менен озып бара жатыр деген секілді, мынау менен озып кетті, немесе жаңағы менен жоғары болып кетті деген секілді, осындай бір менен жоғары болмаса екен деген секілді осындай бір не болады дейді адамдар. Пендешілік ойлар болады. Пендешілік бір ойлар болады дейді. Екі түрлі ғана адам сол өзінің тәрбиелеп өсіріп жатқан адамына о шынайы дұға жасайды екен де. Соның біреуі ұстаз, біреуі жаңағы әке шешесі. Одан кейін мына жаңағы бала тәрбиесінде де Абу Ханифа рахматуллах алейхи үлкен ғалым ғұламамыз соның жаңағы өнегелі өмірінде өзі баласын ұстазға берген екен. Ұстазға берген, сол ұстазға берген кезде жаңа баласына Фатиха сүресін жаттатқан кезде ұстазына жаңағы разы болып 500 динар ақша берген екен сол кезде. Сонда жаңағы бұл берген ақшаңыз өте үлкен ғой. Менің сіздің балаңызға үйреткенім бір Фатиха ғана ғой деп айтқан екен. Сол кезде ілімнің құны ол шексіз, ілімнің құны жоқ. Мен мүмкіндігім болғаннан кейін осы 500 динарды мен саған бердім деген екен. Міне сондықтан бұл жердегі жаңағы ілім үйрету ол адамның бойындағы жаманшылықтарды кетіреді, оның бойына жақсылық, даналықтарды салады. Міне сондықтан өзіңіз шамаңыз жетпей жатса, бұл біздердің де бабаларымыздан ұзақ нәрсе емес қой. Бір ауылда бір қожа болатын болған кезінде сол қожаға балдардың барлығын беріп тәрбиелейтін болған, мысалға дінменен оның негізгі салихалы ұрпақ міне осы құдайын танытумен басталады. Пайғамбарымыздың керемет хадисінде айтады ғой, адам дүниеден өткеннен кейін оның бүкіл амалдарының барлығы тоқтайды, бірақ үш түрлі ғана амал оның арқасынан үзілмей сауаптары барып тұрады дейді. Үзілмей барып тұрады дейді. Соның біріншісі садақатул жария дейді, екіншісі пайдалы ілім дейді, үшіншісі осы салихалы ұрпақ тәрбиелеген болса дейді. Ал енді байлықты, ілімді екінің бірі меңгере бермеуі мүмкін, бірақ Алла тағала екінің біріне барлығына ұрпақ беріп жатыр. Сол ұрпағымызды егер дұрыс тәрбиелейтін болсақ, өзімізге пайдалы етіп, өзіне пайдалы етіп тәрбиелейтін болсақ, оның жемісін көретініміз сөзсіз. Сондықтан бала тәрбиесі бұл адам баласының жасап жатқан өзіне деген ең үлкен бір капитал дейді. Былайша депозитке салып жатырмыз. Депозитке салып жатырмыз. Өйткені көзіңіздің тірісінде қоғамда сондай бір үлкен бір беделге ие болып жатса, ол өзіңіздің мақтанышыңыз, қуанышыңыз. Өйткені соның тәрбиесін көріп марқайып не қылып отырасыз, бір көңіліңіз тыныш болып Аллаға шүкіршілік айтып отырасыз. Ал енді дүниеден өтіп кетсеңіз, қабіріңізде де жатқанда соның жеткен жетістіктері, жасаған жақсы ізгі амалдары, Құдайға құлшылығы, мысалға оқып жатқан намазы болса, соның сауабының барлығы сіз қабірде жатқан кезде сізге азық болып барып тұрады. Міне соның аясында сіз қабірде де марқайып керемет болып жатасыз. Бәрекелді. Енді қазақта сөз бар, әке көрген оқ жонар, шеше көрген тон пішер дейді. Мысалы енді ұлдың тәрбиесінде өзінің бір ерекшелігі бар, қыздың тәрбиесінің өзінің бір ерекшелігі бар. Осы қыз тәрбиесінде әсіресе осы бір мынау шешенің орны белгілі. Енді мысалы шеше көрген тон пішер деп жатырмыз, вот әкенің орны қандай? Осы жалпы бала тәрбиесінде, соның ішінде қыз тәрбиесінде әкенің орны қандай? Өйткені қазір енді қоғамымызда осы мәселе бір өзекті мәселелердің бірі. Әкесіз өсіп жатқан қаншама ұрпақтар бар. Ажырасу өткені кең етек алып кетті, етек жайып кетті ғой енді. Сосын жаңағы енді ер адамдардың да кішкене жаңағы
bir otbasındağı otağasılardın kadimgi nesi bir derecesi deyimiz ba, ırpaqtın köz altında kışkene tümün dep turgan bir zaman bolıp tur ökünüşke oray. Hmm. Osı akenin rolü qanday? Endi kızdı bizim kazak konaq degen koy. Sol jalpı bizim qalındarımızdan da söz var. Kızı bolmagan adam nağız əhelik baxt köre almaptı deydi. Ötken kız əkege öte jahın. Kız bala əkene öte balağı qarağanda, ol balağı qarağanda öte qatlı jaxsı görüldü. Öte qatlı jahın bulat. Mine sonuqtan kızga əkelik mindet bol özünün janağı bar boyundağı erkekti qasiyetti körsete alı gerek. Erkektin kanday bolu gerek endigin. Kızdı özünün janağı nazik niyesine koyu gerek. Kızdı orspau gerek. Kızga hatta söz aytpau gerek. Kızdı konağım dep tärbiyele gerek. Mine sonda janağı barınşa endi əkelik mindet ol bizdin şariqatımızda belgili qoy. Onun janağı işip jemi en bastısı ruhani tärbiyesin bere bilu gerek. Ruhani tärbiyesin. Mine sonda ruhani tärbiyeni bere bilgende ol əke özünün mindetin atkarğan bolıp esepteret dep sanaymın jalpı. Endi kibir əkeler balasın balasına bir ötürk aytuğa tärbiyeli jatkan özleri de baykamay qalatın. Mısalı bir telefonuna yal telefonuna bir qoğra şalsa balasına ayıp jatat jaŋadı. Balam әке үйде жоқ деп айта салшы деп жатады. Hmm. Осы енді бір жаман оймен емес, бірақ осы нәрсенің өзі бір салдары, зияны бір кейін бір өзінің салқын тигізіп жатады кәдімгі. Е. Біздің ұстаздарымыз айтатын, жер бетінде жамандықты үйрететін университет оқу орны жоқ екен дейді. Жер бетінде барлығы жаңадай жақсылықтарды үйрететін. Сондықтан бұл адам бойына әлгі жақсылықтарды егу ол еңбекпен келеді дегенді. Ол еңбекпен келеді. Ол қанша уақытпенен сол адамның тәрбиесімен айналысуменен жұмыс жасауменен. Міне сондықтан балаға кішкентайынан осындай жаман нәрселерді үйрету ол ертең сол өзіңіздің таяқ жеуіңіз болып табылатын. Әкелер осы нәрсені дұрыс түсіну керек. Әкесі, анасы өйткені кішкентайынан оны өтірік айтуға тәрбиелейтін болсаңыз, ертең бір өтірік айтып, жаңағы сізді бір жаңағыдай бір қара бет қылып, сондай бір сіздің бір жаңағы атыңызға кір келтіретіндей болып жатса, оған сіз ренжімеңіз. Өйткені кішкентайынан сіз сол нәрсені оның бойына ектіңіз. Ал енді барынша сол нәрсені дұрыс тәрбиелеп, мысалға енді мен кішкентай кезімде әкеміздің тәрбиесін білеміз. Сонда біреудің ала жібін аттама, біреудің затын ұрлама, біреудің есігінің алдына барған кезде есігінің алдында жатқан нәрсесін алып үйге әкелуші болма деп айтып отыратын. Міне соның аясында Аллаға шүкір деп айтамыз. Ұрлық деген нәрсені одан кейін жаңағы өзіміз оқыдық, шоқыдық, бір жерден жаңағыдай жырмыштап кетіп, бір жерден жаңағыдай бір неғып кету деген нәрселер Аллаға шүкір болған жоқ. Өйткені сол нәрсені кішкентай бала сәби кезімізде әрдайым айтып отырған тәрбиесі деп білемін. Бір әкенің тәрбиесін 100 мектепте, 100 университетте бере алмайды деген осы ғой енді. Осы ғой енді. Қай нәрседе де айналып келіп, тәрбиеміздің кәдімгі бала тәрбиесінің несі төркіні әкеге барып тіреле береді. Иә. Отағасына барып тіреле береді, яғни. Енді отағасы демекші осы енді сендер бәрің өздеріңнің жаңағы отбасыларыңа бақташысыңдар деген енді шариғатымызда сөз бар дінімізде. Қай уақытта мысалы қаттылық танытуға болады мысалы рұқсат? Өзіңнің семьяңда бір талап етуге қаттылық танытуға мысалы қандай жағдайда рұқсат мысалы? Енді балаңды аясаң аяма деп жатады ғой жалпы қазақта. Балаңды аясаң аяма. Сондықтан пайғамбарымыздың тәрбиесіне қарайтын болсақ, баланың тәрбиесіне. Бала қай кезде де жаңағыдай жындылық көрсетіп жатса, пайғамбарымыз оған өте жұмсақтық пенен тәрбиелеген. Енді ол пайғамбар ғой. Міне сондықтан
Bala kançalıkta jındılık jasap atsa da, bırak oğan katta janağıday ayhaylap orsup dağıs kötürüdün kajetliliği jok de boylayım jalp. Ötkene, endi kazır endi bala tərbiyeli batırmız. Endi katta osu bayan balanın tərbiyesinde katta zerttep, bir neşe balanın tərbiyelip tastağan sekildi sonday bir nege kirmeye koyayık. Bırak endi özümnün oyum, kaz balanın ösürüp tərbiyeli batırmız. Sonda janağı bala buzuqtıq jasap ne qıp jatsan, bala menen söylesip. Endi ana sonun der kezinde istep jatkan derse de ol aşuğun kep turat. O kezde endi ol aqılda ayta almağın mümkün. Kişkene biraz uaqt ötküzip barıp, bala menen söylesip, sol aqılma aytıp, balan bolay jasağa bolmaydı. Mına senin, mına nersen senin durus bolmadı. Aqıldı bala bolu üşün, bolay bolu kerek dep, sol ağıl aytıp tüsündürsem, kiyin sol nerselerde bir özünü bir toxtatıp turadı. Sonundan mına jağağı qalımdarımız özü ağıldı böletti. Sonunda jağağı küşti ağıl deydi. Ağılın qauyun deydi, o arabşada kelgende. Yağni balanın ağılı ol əli jas bala səbi bolğandıqtan оған көбірек сол нәрсені егуді талап етеді. Үлкен адамға бір айтасың, ол түсінеді ғой. Ол сол нәрсені тоқтайды. А кішкентай балаға, жас балаға сол нәрсені әрдайым үздіксіз айтып отыру талап етіледі. Мына сол кезде ол баланың бойында мына нәрсе дұрыс емес екен деген бір ой қалыптасады. Содан өзін тежей бастайды. Енді мынау жұмсақтық пен тәрбиелеудің, мысалы, мейіріммен енді ардақты пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи вассалам мысалы өмірінде көп осы мысалдар көп қой енді. Иә. Жұмсақтықпен баланы мысалы жалпы өзінің баласын ғана емес, мына елдің осы ұрпақты тәрбиелеу жұмсақтықпен, мейіріммен тәрбиелеудің бір нелері қандай мысалы? Нәтижелері, жемісі қандай мысалы? Енді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның осы тәрбиесін көрген Анас радиаллаһу анху айтады ғой. Пайғамбарымыз мені бір нәрсеге жұмсаса, ол нәрсені мен орындамасам, ей Анашжан, сен әлі сол нәрсені орындамадың ба деп қана айтатын дейді. Басқа не басқа жаңағыдай бір орыс ауыз екуді мен көрмейтінмін дейді. Міне сондықтан біздің жаңағы енді бабаларымыздың баланы 5-ке дейін патшаңдай көрі деп айтатындығы, одан кейін жаңағы 13-ке дейін оны езіп жұмсап жаңағы құлыңдай көр дейді ғой. Одан кейін оны жаңағы 13-ден кейін оны досыңдай көр дейді мысалға. Міне сондықтан осы баланың жаңағы этаптарында өте қатты мән беру керек деп ойлаймын. 5-ке дейін оған бар мейірімдік төгу керек, беру керек. Пайғамбарымыздың да қасиетті хадисінде мысалға 7-ге келгенде оны намазға бұйыр дейді. Оның енді 7-ге келгенде оның ақылы сол нәрсені қабылдай алатындығы пайғамбарымыздың хадисінен уже біздер біле аламыз. Ал егер дейді, онға келген кезде намаз оқылмаса, оның есіне салып орып қойыңдар дейді де. Міне сол осы аралықта уже болған жаңағыдай кішкене жаңа қаттылық тәрбиені берудің осы жаңағы 5-тен кейінгі 13-тің арасында осы қатты тәрбие берудің негізі осы да деп ойлаймыз. Жалпы өйткені неге десеңіз, пайғамбарымыз онға келген кезде оны ұрып қойыңдар деп жатыр. Өйткені 7-ден бастап мысалға 10-ға дейін оған балам кел, тұр, намаз оқы, дәретті ал деп 3 жыл сіз айтып келесіз мысалға. 3 жылда сіздің жаңағы айтқаныңызды орындамаған балаға енді оған кішкене сес көрсету керек болады. Өйткені адамның табиғаты сондай, бір нәрседен қорықпаса оған жаңағыдай істей кетпейді. Оған ере кетпейді, оның жетегінде кетпейді. Міне сондықтан жаңағы айтқанды орындамай жатқан кезде оның жазасында кішкене балаға білдіріп қойса, ол кезде оған ой салады да. Бәрекелді, енді Мадияр мырза, бүгінгі әңгімеңіз үшін сізге үлкен алғыс айтамыз. Алла ісіңізге береке берсін. Бүгінгі әңгімеміз көпшілік көрермен үшін пайдалы болды деген ойдамыз. Алла разы болсын сізге. Алла разы болсын. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Бүгін студиямызда қонақта болған ислам танушы Мадияр Пірімқұлов мырза. Ұрпағымыздың салихалы, иманды болған қаласақ, алдымен өзіміз түзелейік.
Келесі жұмада жүздескенше ағайын.